Гавайи аралдарында орналасқан әлемдегі ең үлкен жанартау қайта оянды. 1984 жылдан бері тыныш жатқан Мауна-Лоа тау жынысының атқылауынан айнала түгелдей қызыл от қоранды. Геологтар жергілікті тұрғындарға еш қауіп төнбегенін хабарлады. Десе де төтенше жағдайлар қызметінің өкілдері оларды эвакуациялауға арнайы баспана дайындап үлгеріпті. Бұл жанартау тынық мұхитынан 4169 метр биікте орналасқан. Екімыңнан астам Венесуэла тұрғыны Каракас стадионында Рой де Касино деп аталатын сальса биін билет. Осылайша олар Гиннестің рекордтар кітабына енуге ниетті. Мұнымен Латын Америкасының мерейін көтеруді көздейміз, дейді венесуэлалықтар. Бишлер таңдаған Рой де Касино сальсаның сан алуан түрін қамтиды. Ереже бойынша жұптар қаз-қатар тізіліп үлкен дөңгелекті құрау керек. Бұл ғажап сезім рекорд орнатуға ұмтылу арқылы күллі Венесуэланың бірлігі көрініс тапқанына мен өте қуаныштымын. Рекордымыз ресми түрде тіркелсе, керемет болар еді. Қытайда Шэньчжоу 15 әуе кемесі арнайы зымыранмен ғарышқа ұшты. Кеме бортында 3 астронавт бар. Ол ғарыш станциясында Чэньчжоу 14-пен кездесіп, экипаж мүшелеріне арнайы тапсырманы жеткізбек. Күншығыс елі қолға алған Тяньгун станциясының құрылысын аяқтап, 6 айдан кейін жерге қайта оралуы жоспарланған. Зімбір қосылған тәтті дайындау менің ең сүйікті ісім, дейді Миссури штатының тұрғыны Джон Лович. Суретшінің Манхэттен сауда үйлерінің бірінде тәттілерден тұратын ауылы бар. 700 үй, 4000 фунт кәмпит, 1000 фунт зімбір тәттісі мен 600 жұмыртқаның ағуызынан құрастырылған нағыз шедевр дерсіз. Джинджер Бридлейн деп аталатын бұл ауыл ерекше қасиетке ие. Жайғана бақылап тұрсаңыз, банктегі қарызыңызды да, ауру сырқат, саясат жайында да мүлдем ұтасыз. Мен келушілерді бақылап жүремін, оларға бұл тұнды қатты ұнайды. Мұны көріп, мен де бақытты боламын. Жаңа рекорд тіркеуге ниетті Джон тәттілер пісіруді 28 жыл бұрын бастаған. Ал зімбір қосылған мына жиынтықтың бәрін ол өз асханасында жыл бойы пісіріпті.